Енді азық түлік дүкеніне барсаңыз, қашықтықты сақтаңыз. Тағы бір ескертетін жай, дүкеннен тек белгілі мөлшерде ғана әлеуметтік маңыз бар тауарды сатып ала аласыз. Ережені сақтау міндетті. Бүгін вирустан оқшауланған Нұр-Султан мен Алматыдағы карантиннің алғашқы күні. Күннен күнге құтырған инфекциядан халықты құтқаруға шенеуніктер барын салуда. Тіпті қонақ үйді аурухана қылып өзгертіп жатыр. Қос қаладағы азық түлік сататын базарлар, супермаркеттер, дүкендер қалыпты жұмыс істеп тұр. Тек санитарлық талаптарды сақтап отыруы тиіс. Тұрғындарға қатысты шектеулер қатары артты. Енді азық түлік сатып алуға барған адамдар бір-бірінен кемі бір метрде алшақ тұруы тиіс. Сондай-ақ жұрт күріш, қара құмық, ұн, қант сияқты тауардың әрқайсысын 5 келіден және тек 5 литр күнбағыс майын сатып ала алады. Жоғарыда көрсетілген нысандар, біріншісі қалыпты режимде үздіксіз жұмыс істеуі. Және санитарлық және дезинфекция шараларын күшейтуге кезекте тұрған алушылардың арасында 1 метр қашықтық болу керек. Азық-түлік тауарларының оның ішінде көкөністер мен жемістерден басқа сусымалы тауарлар кептірілген жеміс-жидектердің қапталған күйінде сату. Еліміз бұл мезгілде киіз үйлер тігіп, наурызға дайындалатын. Коронавирустың кесірінен ұлыстың ұлы күнінің иісі сезілмейді. Тіпті 10 күн ғана бұрын қыз-қыз қайнаған екі қаладағы тіршілік су сепкендей басылды. Қай уақытта да болатын көлік кептелісі жоқ. Адамдарға лық толған қоғамдық көліктерді көрмейсіз. Айтпақшы, жолаушылар автобустарының жүру уақыты қысқартылды, саны да азайды. Нұр-Сұлтанда бірден қоғамдық көлік 856-дан 676-ға, ал Алматыда 841 автобус 739 қалды. Қауіпті індеттен сақтану үшін аялдамалар, қоғамдық көліктер қайта-қайта залалсыздандырылып жатыр. Вирустың өршуі науқастар санын көбейтуде. Шенеуніктер сы жоспарын іске асыруға кірісті. Бұл дегеніңіз үлкен ғимараттарды ауруханаға айналдыру. Елордадағы ірі қонақ үй жақын күндері инфекция белгісі барларды қабылдамақ. Дезинфекциялаудың ешқандай қажеті жоқ. Бұл таза ғимарат, соны жуып тазалап қазір бір мың адамға орындайын деп жатырмыз. Бірінші, екінші, үшінші категорияда болған елден, шетелден келген пассажирлерді олардың ары қарай ауру шығып қалса жұқтырмау үшін, алдын алу үшін осы жерге карантинға 14 күнге жатқызамыз. Оңтүстік Астанадағыдай коронавирус диагнозын анықтайтын қосымша сараптама орталықтары бас қалада да ашылмақ. Індеттің өршігенінен халықтың бұған сұранысы артыпты. Қазір денсаулық сақтау министрлігі қамданып жатыр. Қалталы меценаттар да бұған үлес қосуға ниетті екен. Жақын күндері елорда әкімшілігі қосымша сараптама орталықтарының қайда орналасқанын жариялайтын болады. Гүлбағдат Қайратқызы, Сымбат Қалымбекұлы, Асылхан Сәменбетов, КТК.